Сезирел Бұлақ күй жобасының тұрақты көрермендері, бүгінгі тақырыбымыз «Салтпен кеткен сарын» деп аталады. Бұл өзі бір нәзік терең тақырып. Біздің халықтың тағдыры, саяси тағдыры, отарлану тағдыры бәрімізге белгілі. 20 ғасырдың басында патшалық Ресейдің, оның заңды жалғасы Совет үкіметінің біздің халықты осы көшпелі өмірден бір отарлау саясатының негізінде ажыратты, мәжбүрлі түрде. Тіпті мәжбүрлі түрде деп айтудың өзі жеңіл болар. Себебі ұзақ жалғасқан репрессиялар, қуғын-сүргіне, ашаршылық, мынау тың игеру, колхоздастыру, соның бәрін қарайтын болсақ, тіпті геноцид ретінде айтуға болады. Сол біз осы урбанизацияға, отырықшылыққа бір табиғи түрде даму заңдылығымен өткен жоқ, біз мәжбүрлі түрде өттік. Сонымен бірге тұрмыс тіршілігіміздің бәрі келмеске кетті, өзгерді. Әрине, бір халықтың шығармашылығы осы халықтың өмір салтына, дәстүріне тікелей байланысты. Тұрмыс тіршілігімізден ажырап қалғаннан кейін біздің шығармашылығымыз да көп нәрсесі соның көлеңкесінде кетті. Сондықтан да бүгінгі тақырыбымыз «Салтпен кеткен сарын». Сол тұрмыс тіршілігіміздегі салтпен кеткен сарындар туралы күйдегі, жырдағын айтсақ болады. Осыны айтсақ, сіздердің естеріңізге қандай күйлер түсіреді халыққа байланысты? Жалпы енді мына біздің қазақтың ұлттық музыка өнері көшпелі өмір салтының аясында қалыптасқан ғой, сандаған ғасырлар бойы. Ал енді мысалы 20 ғасырдан бастап жаңа отырықшыға бет бұрдық мысалы. Енді оның сыртында отарлау саясаты бар, және өзіңіз айтып отырған. Сол сияқты мысалы үшін кезінде далалық дәстүр болған, кейін қазір мысалы оқыту жүйесіне көштік. Өнерді. Әніміз болсын, күйіміз болсын, жырымыз болсын. Енді бұл әрине қазір енді мына көбінесе біз оны мұраны сақтап қалу қазір біздің мақсатымыз. Ал енді мына көшпенді заманда сәл басқашалау болған ол замандарда. Мысалы нар идірген деген күйлер бар, өзіңіз жақсы білесіз. Нар идірген деген күйде нарды кәдімгі ботасы өліп қалған нарды күймен тартып идірген. Оның мысалы үшін көшпенді өмірде мысалы күйшілер оның нардың жаңағы психологиясы ғой, соны жетік білген көшпенді өмірде. Оны қалай ету керек, оның арнайы бір сарындары болған, оның бір күйлері болған. Мысалы нар идірген дегендер халық күйлері ғой, сонау ғасырлар қойнауынан жеткен. Тіпті мына осы 19 ғасырда, 20 ғасырдың басында өмір сүрген сүгір күйші мысалы. Одан кейін Өксікбай деген күйшілер өткен. Солар мына нарды идірген. Мысалы Өксікбай туралы аңызда нарды Өксікбай 14 жасында идірген дейді. Сонда бір түйенің ботасы өліп қалып, сол үйге барады екен дейді аңыз бойынша. Әкесі екеуі бірге болған. Сонда бұл жаңа түйеден басқа малдар жоқ екен дейді. Мына осылай ботасы өліп қалып, емей тұр дейді ғой, не істеп біледі. Сол кезде әкесі айтты Өксікбайға қарап, мына нарды күйді тарт депті. Сонда демек 14 жастағы бала ол күйді шығарған жоқ менің ойымша. Ол бұрыннан бар күйді ана нарды ит деп тұр. Сонда ол бұрыннан ана нарды идіретін сарын болған. Оны біз білмейміз қасы. Мысалы сүгір құлын өліп қалған биені мысалы екінші биеге теліп жүрген. Енесі өліп қалған құлынды келесі биеге теліп жүрген. Мысалы бір бие өзінің құлыннан басқа құлынды емізей қоймайды. Ол енді былай недегі ауылда өскен адамдар әлі күнге дейін жақсы біледі ол. Оны күймен тартып жаңа тел қоңыр деген күй содан шыққан теліп жүрген. Мысалы ол деген мысалы сондай бір жануарлардың сана сезіміне бір терең әсер ететін дүниелер болғанда, ал мысалы біз қазір күй тартамыз, күйшілер көп қой қалада тартып жүрген, тіпті ауылда болмас. Олардың қолына беріп қазір нарды идірт десең нарды идірте алмайды. Өйткені ол дәстүрден біз ажырап қалдық. Енді сіз бір қазіргі таңда қоғамдағы бір өзекті өте өткір мәселенің басын көтеріп отырсыз, шын айтқан кезде. Өйткені қазақты өзінің тұрмысымен салтынан ажыратып қарау ол мүмкін емес. Оның ішіндегі дүниетаным, көзқарас, бүкіл фәлсафа бәрі соның ішінде жатыр. Жаңағы айтамыз ғой, тау бесіктен жер бесікке дейін деп. Мысалға мына тұрмыс салт жырларындағы сарындар. Ол анау жаңағы құрсақ той дегеннен басталады өзі негізі. Одан кейін жаңағы туылуы, бесік жыры, одан кейінгі жаңағы үйлену жырларына байланысты түрлі жаңағы жанрлық түрлі ерекшеліктерге байланысты туындаған шығармалар,
оның ішіндегі жаңағы сыңсу, беташар, жар деген сияқты ары қарай кете береді ғой енді. Өмірдің соңындағы жоқтаумен енді аяқталып жатады. Оның ортасында жаңағыдай естірту, көңіл қос деген сияқты мәселелерде түрлі жанрлар енді соның барлығы мына адамның өмірімен, тұрмысымен, тіршілігімен тығыз байланысты. Яғни сол арқылы халық өзінің рухани болмысын кәдімгі жасақтап отырған, рухани кәдімгі күшін ретке келтіріп отырған. Яғни жаңағы екі жақты гармония дейміз ғой енді, былайша айтқан кезде соның барлығын реттестіріп отырған. Сондықтан оның барлығы бір кездердегі мына даланың заңдылығын, яғни жалпы мына моральдық ұстанымының барлығын тұтас бір белгісі, тұтас бір көрінісі іспетті функцияларын өзінің атқарған. Енді мысал үшінге сол сияқты жаңағы күймен мына жырдың сарындарын бірінен бірін бөліп алып қарау мүмкін емес. Неге десеңіз, жаңағы Мұрат айтып отырған күйлердің астарында қаншама тарих жатыр да. Тарих жатыр, ол сөзбен астасып жатыр. Былайша айтқанда, қазіргі таңда мысалға біз күйді жалаң сахнаға шығады да тартып шығады. Ал бірақ оның астарында қаншама тарих, әңгіме, сөз, шежіре жатыр. Жырдың ар жағында жаңағы айтқандай сарын жатыр. Онда енді құр кәдімгі сөзбен айтып жеткізген жоқ қой. Оның ар жағында тағы да өзінің сарындары тұрды. Мысалға енді жаңағы беташардың, жардың, сыңсудың бәрінің бүгінгінде бар ғой енді оның сарындары. Бірақ енді оның барлығы жаңағы айтқандай қоғамның жаңағы өзінің трансформациясына, яғни өзгеруіне байланысты, қоғамның тарихы түрлі өзгерістеріне байланысты жаңағы көше бастады оның барлығы. Мысалға бір мысалды айтып кетейін. Мысалға біздің сырдың бойындағы базар жырау дейтін әйгілі жырау өткен. Сол жыраудың беташары бар. Сол беташары бүгінгідегі классикалық үлгіге айналып кетті. Бүгінгінде әрине сол беташарлар орындалады, бірақ әрине ол жаңағы базардың орындауындағы нұсқасы бізге тек сөз күйінде жетті, бірақ оның жаңағы орындаудағы мақам-саз әуені бізге жеткен жоқ. Сол базар жырауда үлкен қуғынға ұшырайды. Сол уақытта Өзбекстан жақ бетін не қылып кетеді. Сол уақытта кетіп бара жатып, сонда Тұрмағамбет шайырға Істілеуұлы сонда осы ақындықтың, шайырлықтың, жыраулықтың жолын сол кісіге тапсырады. Жыр күмбезі дейтін мына Асқар Тоғмайбеттің үлкен кітабы бар, сол жерде айтылады, жазылады. Беташар деп жаңа айтып отыр ғой жан. Мысалы беташар қазіргі күнде қолданылады ғой енді. Беташар бар, келін түскенде бетін ашады. Ал мысалы соның айналасында мысалы аужар деген бар, сыңсу деген бар. Мысалы ол жаңа атрибуттар қазір жоқ. Қазір мысалы ұзатылып бартқан қыз аужар, сыңсу айтпайды, бірақ беташар сақталып қалғанда соның бәрін жиынтығы ретінде беташар қалып отыр. Сондай сарындар мысалы болған. Қазір қайта жаңғыртсақ ол сарындар бар ғой, білетін адамдар бар. Жарды айтуға болады, сыңсуды айтуға болады, әрине онда ауылдық жерлерде бар шығар. Мысалы Қытайға кеткен қазақтарда мына қандастарымызда оларда сақталып отыр. Әлі күнге дейін айтады, аужар айтады, сыңсу айтады. Неден көріп жүрміз ғой анда-санда неден. Ал енді мысалы біздің Қазақстанда өзіміздің жерде мына аужар, сыңсу айтатындар мен естіп болған жоқпын. Ол енді өліп баратқан дәстүрдің бірі деп айтуға болады. Ал енді оны жандандыру білмеймін. Мына жоқтауға байланысты. Мысалы бұрындары арнайы жоқтаулар айтқан, қайтыс болғанда, кісі қайтыс болғанда. А мысалы қазір үлкен адамдар айтады, белгілі бір дәрежеде. Өлім жітімге барғанда көріп жүрміз ғой. Айтады үлкен кісілер, әжелеріміз. Бірақ кейінгі буын мына кеңес дәуірінде өмірге келген адамдар көп айта алмайды енді. Сондықтан да мына дәстүрлердің ішінде де шын айтқанда да қазір ұмытылып баратқандар көп. Енді мысалға күйшілік өнерді Қазанғап, біздің сырдың бойында қаншама күйшілер өткен ғой. Мұраттан артық білетін ешкім жоқ. Мен тек кішкене Мұратқа не жасағым келіп отыр. Сол жағынан да мәселені қозғап отырсақ, Қазанғаптың мысалы қаншама күйлер бар, жыр сарындас күйлер ғой, Мұрат. Солай емес па? Жырмен сарындас күйлер көп Қазанғап. Мақан сазбен сарындас күйлер ғой. Кімнің жаңа Қазанғаптың анау құсын ұшырып алып, соны қайғырып отқан кезде құс қайтаруын не алмаймын. Ол да үлкен салт қой, былайша айтқан кезде, көрдіңіз ба? Енді жаңа жырда, күйде айтып жатырмыз ғой, сақталған, орындаушылар тартады,
жырды айтады орындаушылар, мүмкін концерт форматына өтіп кеткен шығар қазір. Дегенмен осыны қайта жаңғырту мүмкін ба? Мысалға бір парадокстар бар. Тойда Құрманғазының адайымен, сарыарқамен ет тартады, мүмкін табақ тартар деген күйлер болды ғой. Сондай күйлерге өзгертіп, мысалға аузарыңыз бар, жарыңыз бар, сыңсуыңыз бар, соның бәрін тек қана бір концертке жыр ретінде, ән ретінде ғана айтпай, біздің бүгінгі тіршілігімізге қосу мүмкін ба соны? Негізі бұған енді қосуға болады. Бұл жерде мына тойға ешкім мынаны бүйтіп істе, былай істе деп айтылмайды. Ешкім той әркімнің өзінің несі ғой. Үйлену тойы болсын, ол қыз ұзату тойы болсын. Бірақ дегенмен де мына қазіргі біздің осыны ұйымдастырып жатқан адамдар бар ғой. Мысалы ұйымдастыру комитеті бар, арнайы тамадалары бар деген сияқты. Солар мысалы үшін осы дәстүрлерді қайта жаңғыртуға болады негізі. Өйткені дәстүрдің мысалы үшін кейбір ұмытылып барған қайтадан жандандырса, ол қайтадан дамып кетуге 100% мүмкіндігі бар деп есептеймін. Бұны бұрынғыдай негізі өмірдің тіршілігіне қайта қосу керек. Оны қосудың бірақ қана жолы бар. Оны біз айтып жүрміз. Негізі біз жаңағы мектептің де бағдарламаларына көп араластық, былайша айтқан кезде. Бұл енді қазіргі таңда балабақшадан бастап, мысалы, балабақшадан бастап, одан мектептің бағдарламасына енгізіп отырып, осы жаңағы тұрмыс салт, күй, жыр барлығын тоғыстыра отыра, жалпыламай жаңағы жүйелі түрде бағдарлама жасалып отырып, оның барлығы сол бала күннен бастап оның құлағына сіңіру керек қой, оның барлығын. Ол біздегі өзіміздің көне сол ескі тәрбиемізде солай болды ғой енді. Оның барлығы жаңағы баладан бастап жаңағы солай тәрбиені алды ғой. Тіпті мысалға әже аталар отырып ертегіні үйрету, ертегінің ішіндегі бүкіл философия, оның ішіндегі танымды кеңейту деген сияқты, логикасын өсіру баланың деген сияқты. Одан кейін жыр жаттатқыздырып, оны әрі қарай үлкен өмірге салу. Кешегі жаңағы бала билердің содан шығатын себебі сол ғой. Мысалы үшін олар соның барлығын бойына түйгізіп өскеннен кейін ол бала соның ішінен ең алғырлары жаңағы алға шығып отырған оның ішіндегі. Оның барлығы тәрбие ғой жаңағыдай. Ол келіп біз тек жаңағы жар ортада тойдан бірдеңе қосып немесе өздерінен бір үлгі алады деген ол мүмкін емес нәрсе ол. Сондықтан ол жаңағы отбасылық құндылық деп отырмыз ғой. Қазіргі таңда біз отбасылық құндылықтан көп ажырап бара жатырмыз. Енді отбасылық құндылыққа да ол үлкен жаңа қазіргі таңда қоғамда жасалып жатырған жоқ деп айтуға болмайды. Өйткені жаңа отбасылық орталықтар ашылып жатыр. Ана мен бала орталықтар ашылып жатыр жан-жақта өңірлерде мысалы үшін. Енді осы мәселені жаңағы отбасылық институт дейміз ғой, сол нәрсені дүниені қатты күшейту керек. Соның ішінде сосын мектеп бағдарламаларына оны енгізіп, балабақшалардан бастау алу керек деген сияқты. Содан кейін барып ол жаңағы мына жоғары оқу орындарында мейлі ол әр салада оқытыла берсін, бірақ әр салада жаңағы не дейді, әлеуметтік пәндер болады ғой. Сол әлеуметтік пәндердің ішінде ол әрі қарай жалғасын табу керек деп ойлаймын. Өйткені енді жоғары оқу орындарында үйленетін жастағы балдар оқиды ғой енді. Сол уақытта сол жаңағы үлкен оқу орындарында әрі қарай сол бағдарлама жалғасын тауып, сол жерде бір үлкен түйінін жасау керек қой. Содан кейін барып үлкен өмірлік өмірге сіз аттандыра беріңіз. Дұрыс. Жан айтып отырғаны бұл жерде бұл енді жүйелі түрде идеологияның ішінде болу керек. Өте дұрыс ой. Ұлттық идеологияның бірге болу керек. Мысалы, бұл дәстүрлер мысалы кезінде көшпенді өмірде бұл табиғи түрде болды. Өйткені ол біздің салт дәстүріміз, ол сақталу. Қазір мысалы мына отырықшы басқа заманға көштік, технократтық даму заман дейміз. Қазір мысалы көп дәстүрлер жоғалтып алып жатырмыз. Мысалы бұлды сақтау үшін жаңағындай арнайы бағдарламалар керек, арнайы идеология керек. Мысалы Жапон мемлекетін алайық. Жапондарда енді қазір 21 ғасырда біз сияқты өмір сүріп отырған халық қой, бірақ олар кейбір дәстүрлерін сақтап отыр. Өзінің ұлттық киіммен жүру, оның жаңа ұлттық музыкаларын бұрыннан келе жатқан дәстүрін арнайы театрларда, арнайы жерлерде кәдімгі өзінің несін сақтайды. Сол сияқты бізде де мысалы ертең біз мысалы бәр дәстүрімізден айырылатын болсақ, біздің киген киіміміз, жүрген жүрісіміз бәрі бір европалық халықтан ешқандай айырмашылығымыз жоқ қой, түріміз ғана. Сондықтан да бұл салт дәстүрді сақтауымыз керек. Біз немізбен қазақпыз, осы салт дәстүрмен ғана қазақпыз. Айта аламыз, біз қазақпызбен, домбырамызбен, күйімізбен, жырымызбен, сондай міне салт дәстүрлеріміз бар бәлен-бәлен ғасырдан келе жатқан. Сондықтан да міндетті түрде бұны сақтауымыз керекпіз. Енді бұл неден не алады дейміз ғой, біз айырылып бара жатырмыз. Не себепті? Өйткені біз тілімізді жоғалтып бара жатырмыз.
діл бұл енді бірінші кезекте тұру керек. Өйткені жаңағы салт дәстүріміздің барлығы ол тілге байланысты мәселе ғой бұл. Өйткені тіл бұл қазақи ойлаудың ең бірінші кәдімгі құралы, былайша айтқанда, иә. Егер тіліңіз сіздің басқа тілде сөйлейтін болатын болса, ойыңыз да басқаша ойлайтын болады. Сіз қайдан тұрыңыз, ол жаңағы айтып отқан салтты сіз қабылдай алмайсыз. Жаңағы Мұрат өте жақсы еске түсірді жапондықтарды. Жапондықтар 13 жасқа дейін, қараңыз, 13 жасқа дейін өз мектептерінде тек барлық жаңағы сабақ оларда жапон тілінде ғана өтеді, және бүкіл салт дәстүрін сол мектепте үйретіп тастайды оларға. 13 жасқа дейін. 13-тен кейін барып олар басқа тілдерді егеріп меңгере береді, көрдіңіз ба? Енді қараңыз, бұдан кейін қалай сіз біздің қазақтың осыншамалығы даналығын айтпайсыз? Мысалға 13-те біз отау иесі дейміз, иә? 13-те бел бекейді ұрпақтың, иә, адамның бел бекейді. Енді жаңағы біздің 12 жас мүшел деп жатамыз, иә? Әр мүшел жастың аралығы кәдімгі үлкен өмірлік кәдімгі жаңалық, жаңа кәдімгі белеске өту мәселесі деген сияқты. Енді көрдіңіз ба, оның барлығы айналып келгенде бір тұтас дүние ғой. Оның біз біреуінен бөліп алып, біз қазір жаңағы салт жасаймыз, немесе дәстүр жасаймыз деп айтамыз, бәрі ол бір тұтас нәрсе. Енді мен бір керемет мысалды айтып кетейін. Мұрат, бәріміз бірге дос болдық. Норико Тода дейтін ғалым, жаңағы Жапон, алдында айтып кеттім ғой, мен докторлық диссертация қорғайтын. Сол кісі келіп осы Алматыда консерваторияда аспирантурада оқыды, бәріміз бірге аспирантурада оқыдық. Ең бірінші оның ғылыми еңбегі қазақтың қобыз дәстүрі болды, оны Гарвардта қорғады ол кісі. Одан кейін екінші жаңағы ғылыми докторлық диссертация, жаңағы мен айтып отырған қазақ өнеріндегі ұстаз шәкірт жүйесі деген, оны Токиода қорғады. Сонда ол көп уақыттар сол Америкада тұрды. Сөйтіп Токиоға оралған уақытта маған айтқаны ғой, енді мен тақырыбымды енді ғана бекітемін, әлі 1 жыл уақытым бар, өйткені мен әлі қабылданған жоқпын Токиоға деді, Жапонияға деді. Қалай сен қабылданған жоқсың? Сонда мен көп жыл шетелде болдым ғой. Енді келгеннен кейін 1 жыл бізге жаңағыдай уақыт береді. Біз қайтадан бүкіл Жапонның тарихын, мәдениетін, философиясына біз қайтадан содан неден өтеміз дейді, жаңағы үлкен кәдімгі анау не дейді, бейімдеуден өтеміз дейді. Содан жаңағы емтихан тапсырамыз дейді. Содан өткеннен кейін барып біз қоғамдық кез келген жұмысқа біз араласуға біздің қақымыз бар деді. Қайтадан Жапон қылып шығарады, тазалап. Анандай нелер болады ғой, сырттан келген бір жаман нәрселерден тазалап кіргізеді ғой. Рухани таза. Жаман нәрсе деуге болмас, бірақ басқаша ойлау, психологиясы, мораль өзгереді ғой. Зерттеу деп айтып жатырсыз ғой, енді бұл тақырыптың өзі негізі өте үлкен зерттеуді талап ететін нәрсе. Себебі бұл дәстүрден қалай ажырадық, қандай саясат болды, бұрын қалай болған еді, бүгін қалай, күнделікті тіршілігімізбен, бүгінгі тіршілігімізбен қандай ұштасады, жаңағы идеологияға қосайық деп жатсыз, білімге қосу. Бұл үшін жүйелі бір зерттеу керек шығар. Осы зерттеу жүріп жатыр ма? Енді бұл арнайы бұны зерттейтін енді ұйымдар бар шығар мүмкін. Мен енді нақтылы біле алмадым, оны естіген жоқпын, нақтылы осы саланы зерттеп жатыр деп. Бірақ дегенмен де бұл енді бір сала ғана емес қой. Бұл жерде бұл кешенді түрде дүние. Мысалы, музыканың өзі осының ішінде, жаңағы айтып отырмыз. Естірту, жаңағы сыңсу, жоқтау, осының бәрі музыкамен байланысты, мысалы. Ол бір жағы мәдениетпен де байланысты. Мәдениеттану қазір салаларға бөлінді ғой. Мысалы, сондықтан да бұл жерде тіл деп отырмыз, ол жаңа филологиямен байланысты. Оның былайша айтқанда бұл айналганда қазақтың бүкіл болмыс бітімі ғой. Бұл арнайы бір институт дейтін ғана нәрсе емес. Бұны енді жаңа ғалымдардың басын біріктіріп, осыны жаңа ұлттық идеологияға айландыру ғой. Жыршылар тарабынан зерттеліп жүр ме? Бір жүйелі, кешенді болмаса да жекелеген зерттеушілер? Жоқ, ол зерттеу болды, айтылды ғой бұның бәрі. Сыңсудың қандай мән мағынасы бар. Оның ішінде тіпті бұны күләпсан бәдік дегендер болған, қазір айтылмайды. Күләпсан бәдік дегендер болды ғой кезінде. Ауруды көшіріп беретін. Арнайы бір нелерді айтып. Жоқ, ол зерттеліп жатыр. Фольклортанушылардың еңбектерінде бар, филологтардың еңбектерінде бар, жаңағы Мұрат айтып отырған мәдениет танушыларда бар, әлеуметтанушыларда бар, музыка танушыларда бар.
енді ол бәрінде бар. Жеке музыканттар тіпті ол ғылыммен етпесе де, мысалға қаншама еңбектер өз бетінше жазып жатқандар бар, мысалы үшін қаншама жинақтап. Мысалы Мұраттың өзінде бәленбай том кітабы жатыр, мысалы үшін. Соның ішінде қаншама жаңағы айтқан салт дәстүрдің барлығы бар соның ішінде. Енді бұны тек бізге жаңағы айтып отқандай барлығын, еңбектерді солардың барлығын бір жаңағы неге жүйеге келтіріп отырып, ұлттық жаңағы бағдарлама жасалу керек те, жаңағы ол ұлттық идеологияға айналу керек қой. Ұлттық идеологияға. Және ол бір жерде ғана емес, немесе бір жаңағы Астана, немесе Алматы емес, жалпы ол республикаға таралып, әр жерде бір кездері жаңағы рухани жаңғыру деген орталықтар ашылды ғой, жан-жақта, әрбір өңірде. Сол сияқты өзінің орталықтары болу керек шығар деп ойлаймын. Және сол орталықтарға жаңағы мектеп, жоғары сол жердегі өңірдегі оқу орындары, солармен байланыста жұмыс жасау керек шығар. Енді ол жаңағы айтып отқандай, оның бұл үлкен, былайша айтқан кезде ұлттық стратегия ғой былай. Өткенде мен сөзің аузында отырмын. Бір Қытайдан келген бір қандас ағамен жолықтым, Айып деген кісімен. Өзі ақын екен, өзі ән шығарып, күй шығарады екен. Өзі қойған. Бірақ сол кісі ағаш бесіктен жер бесікке дейін кітап жазды, Қытай тілінде. Соны қазақшаға өзі айтып бүйтіп аудартқан ғой. Соны қарап отырсам, бүкіл салт дәстүр жазылған. Мысалы сол кітап, мысалы сол кісінің үйінде жатыр, ешкімге жоқ. Мен өзім бірінші рет көрдім, оны көрмеген қазақта болып жатыр. 20 жыл бұрын шыққан ол кітап. Иә. Бала кезімде. Мысалы сол кітаптарды қазір мысалы біздің рухани әлемге қосу керек. Сол кітапты мысалы біздің мектептердің бағдарламасын енгізетін болса, сол салт дәстүрді қайтадан жазып, я болмаса сол тіпті сол кітаптың өзін енгізетін болса, біздің жастарымыз мысалы біздің қазақтың бүкіл дәстүрін біліп шығар еді. Оның өзі. Қазір мемлекетте жақсы бір қозғалыс бар, мынандай. Мысалға кітапханалардың жанынан немесе арнайы ашылып жатырған коворкинг центр дегендер бар, орталықтар. Сол жерде жаңағы еркін келіп, түрлі жаңағы еңбектер қойылған, әдебиеттер қойылған жастар келіп, сол жерде отырып өздерінің еркін жаңағыдай форматта нелерін әлгі жүргізеді. Өздерінің шығармашылық жұмыстарын жасап жатады. Сол сияқты бір орталықтар деп ойлаймын енді. Рахмет, келелі жүйелі әңгімелеріңізге. Сіздермен осы тақырыпты талқылаған белгілі күйші, зерттеуші Мұрат Әбуғазы және белгілі жыршы, зерттеуші Олжан Байбосынова.